Армысың, Асыл ұлтым! Мынаған өлең таппай қойдым енді. Мынау бір әдемі раушандар бар екен. И мына жерде мына бір бүйтіп келе жатасың и бүйтіп мына жақта анандай деп, білмеймін, өлең таппай қойдым. Арт жақтан былай болып тұрады, бүйтіп тұрады деп. Мына жақта мынандай раушан гүлдер. Мына жақта көріне ма раушан гүлдер? Көбі сол раушан гүлдер. Мына ақ гүлдердің аттарын білмеймін, білсеңіздер, жаза кетіңіздер. А я вот. Ну, это Мынау Это секретарь. бидайық па? Я? Қамыс емес енді, бидайық қой деймін. Я пит. Қазынан мойылды көрсетемін. Мына мойыл деп па, мойыл ағашы. Былай көрсетейінші мойылды. Мойыл ағашы арқадан былай көріне ма, көрінбей ма? Иә, көрінеді екен. Можно посидеть? Мынау мынандай ақ гүлдер. Білмеймін, бұлардың да есімдері қандай екен. Вот Мына смотрите. жерде де лотостар бар екен. Ту, әдемісін. Бірақ бұлар ашылған ба, ашылмаған ба әлі? Ашылып, ашылып болған ба? Былай оң жағына келгенде мына жерде аққулар бар и мынандай балықтар бар. Ау, ау, келші мына жерге. Жарайды, жарайды. Ана жерде екен екі аққу. О, екі аққу бар екен. Осы жердің жергілікті тұрғындары бұлар деп. Мына жерде мынандай балықтар. Мына карп байлық әкеледі дейді. Білмеймін, кімге қандай байлық әкеледі. Былай түсірейікші бүйтіп. Мынау дәу екен. Здесь только два Мына жақта лебедя. екі аққу балықтармен. Рыбу. Сүйіп алған жоқсың ба? Қасында жақын отырсыңдар. Қалайсыңдар? Сәлем, армысыңдар, қалайсыңдар? Жақсыңдар ма? Ой, ой, Қалай ой. жағдайларың? Все, они все. Қалай жағдайларың? Ботанический сад. Қасында аяқтарымен бүйтіп былай істейді. Тамақ бар ма, жоқ па? Менен қашты ғой мыналар. Аш екен. Только почему их кормить не учат? Что такое? Жарайды, тамақ жемей қояды. Жарайды, қойшы, жүрегім ауырып.